Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Сіздермен бірге бүгін біз Айқанат Олимпиадасының екінші турына дайындық сабақтарымызды жалғастырамыз. Жалпы бірінші сабағымызда біз логикалық сұрақтарды қарастырған болатынбыз. Ал бүгінгі сабағымызда 9-шы сыныптың 1-ші, 2-ші, 3-ші 90-ында кездесетін тақырыптарыңызға қатысты есептерді қарастырамыз. Әрине, біз сіздермен бірге көп есеп қарастырмаймыз. Ал жалпы, егер информация ретінде айтатын болсақ, 9-шы сыныптың 1-ші, 2-ші, 3-ші 90-ында өткен кез келген тақырып бойынша есеп келуі мүмкін дейміз. Енді, бірінші сұрамыз. Қатаңдығы 0,3 кН/м. Трос массасы 2 килограмм денені тең үдемелі вертикал жоғары көтергенде 20 сантиметрге созылады дейді дененің үдеуі. Мысал ретінде біз бір дене елестететін болсақ, және оны серіппемен жоғары қарай тартатын болсақ, серіптегі F күші әсер етеді, және F күші серіппеге әсер еткендіктен оның созылуы KX формуласымен табылады. Әрине, минус жазылу керек, бірақ біз сіздермен бірге тест жүйесін шешкендіктен минусты қазірше жазбауға болады. Төмен қарай қандай күші әсер етеді? Әрине, ауырлық күші әсер етеді. Біріншіден ауырлық күші MG дейміз әзірше. Және де дене үдемелі жоғары қарай көтерілгендіктен, міне, үдемелі вертикал жоғары көтерілгендіктен бізде инерция пайда болған үшін тағы да бір күш әсер етеді. Басқа пастымен жазайық. Оғанда MA дейік, яғни F1 және мынанда F2 деп белгілеуге болады. Сонда жоғары қарай тартқан F күші мына екі күштің қосындысына тең. Сәйкесінше F тең, не болмаса, F минус, егер дұрыс формада жазатын болсақ, F минус F1 минус F2 тең 0 деп жазылады. Ары қарай, бізде KX, мана екеуін F1 мен F2-ні теңдіктің оң жағына өткізе салатын болсақ, бірден тең болады MG плюс MA. Не болмаса, бұл жағдайды сіздер мектепте формула түрінде де өткен болуыңыз мүмкін. Яғни лифттер жоғары қарай көтерілген кезде, мысалға, оның әсер ететін күш F, не болмаса оның салмағы P, тең болады M, жақшаның ішінде G плюс A. Мынау дәл сол жағдай. Ары қарай, бізге табылу керек үдеу, сәйкесінше үдеу неге тең болады. Егер мына жерден біз өрнек дейтін болсақ, былай бөліп қояйық. Егер өрнек дейтін болсақ, A тең болады KX минус MG бөлінген M. Тең болады KX бізде. Енді мәндерін қарауға тура келеді. 0,3 кН/м, яғни 300 көбейтілген X 0,12. Жазайық. 300 көбейтілген 0,12. Минус. Мына жерге сыймағандықтан біз M мен G-ді бірден көбейте салсақ, 2 кг екен, яғни G-дің 10 екенін ескеретін болсақ, 20 болады мына жерде, бөлінген 2. Ары қарай кең жерге жазайық, тең. 300 көбейтілген 0,12 бөлулеріңізше 60 болады, минус 20, 40 бөлінген 2, тең болады 20. Қайта да бір тексерейік, 60 минус 20, 40 бөлінген 2, яғни 20, біз үдеу таптық, метр секунд квадрат дейміз. Келесі мысалымыз болатын болса, массасы 24 тонна трактордың әр табанының ауданы 0,175 метр квадрат дейді. Шынжырларды жерге түсіретін қысымы. Біріншіден, мына жерде бізде, яғни, информация ондай бір анық түрде берілмегендіктен кішкене логиканы қосуға тура келеді. Бірінші, мына жерде трактор дейді. Яғни трактордың әртүрлісі болады. 2 дөңгелекті, 3 дөңгелекті, 4 дөңгелектісі болады, білесіздер. Бірақ екінші сөйлемде шынжырларда деген бір сөз кездесіп тұр. Яғни орысша айтқан кезде гусеница екен, гусеничный трактор екен көрсетеді. Яғни оның 2 табаны болады. 2 айналатын гусеницасы болады шынжыры. Сәйкесінше бізде не дейді? Әр табанның ауданы мынандай болатын болса, жалпы ауданы оның не болады? 2 көбейтілген 0,175 метр квадрат, яғни 1,5 метр квадрат болады. Жалпы жерге тиетін табаны осындай болады. Ары қарай, массасы осындай болатын болса, оның түсіретін қысымы P тең, неге? F бөлінген S-қа, яғни біздің жағдайда F дегеніміз ол MG бөлінген S. Сәйкесінше 54 көбейтілген
10'nın 3 derecesi өткен тонна дейді, көбейтілген 10 бөлінген 1.5 метр квадрат. Енді бізге бөлу керек болады. Қалай бөлеміз? Оңай бөлу үшін біз екі жағында теңдіктің екі жағын 2-ге көбейтіп, 2-ге бөлейік, яғни бөлімінде алымды 2-ге көбейтеміз лашықтың кезде. Мынау 3 болады. 3 пен 54-ті қысқартатын болсақ 18 болады. 18 көбейтілген 2, 36 көбейтілген 10, 360. Яғни 360 тағы да 10-ның 3 дәрежесі бар. Кило деген оны паскаль деген жауапты алады екенбіз. Келесі есебіміз, автомобиль 72 км/сағат жылдамдықпен қозғалады. Кинетикалық энергиясын 2 есе арттыру үшін оның қозғалу жылдамдығы қандай болу керек? Біріншіден, біз мына жылдамдықты V деп алсақ, және біз оны әрине міндетті түрде C жүйесіне аударуымыз керек. C жүйесіне аударсаңыздар 20 м/сек болады. 72 км/сағат деген 20 м/сек-қа тең. Енді кинетикалық энергиясын 2 есе арттыру қажет. Бастапқы кинетикалық энергия ол mv квадрат бөлінген 2. 20-ны орнына қойсаңыздар болады әзірше, немесе қоймай қойдырсақ болады. Соңғы кинетикалық энергия болатын болса, 2 есе көп екен бастапқыдан, яғни бұны e екінші дейік, тең 2 e, бірінші e-ні біз индексі жаздық, тең болу керек 2 көбейтілген mv квадрат бөлінген 2-ге, немесе mv квадратқа тең болу керек. Және кинетикалық энергияның формуласы бойынша неге тең ол? Жалпы E2-нің өзі тең болу керек MV2-нің квадраты бөлінген 2-ге. Енді теңестіретін болсақ, MV2-нің квадраты бөлінген 2 тең болады MV квадраты, яғни бастапқы жылдамдық тың квадраты дейік. Массалар бізге қажет жоқ екен, түсінеміз, осы жерден қысқарады. Осы жерден V2 тең болады. Бастапқы жылдамдық бізде 20 метр секунд еді, естеріңізде болса 2V2, кешірмей айтайын, 2V-ға тең. Біз бірден түбір астын алып квадраттардан құтылып алдық. Сәйкес түбір асты 2, кешірмей айтайын, жалпы түбір астын алған кезде мына жерде түбір асты 2 көбейтілген V қалады. Не болмаса V-ны орнына қоятын болсақ бізде 20 түбір асты 2 метр секунд шығады. Тест жүйесін шешкендіктен бізде тесттерде жауаптарында осында 20 түбір асты 2 деген сияқты жауап тұруы мүмкін. Не болмаса түбір асты 2-нің мәні берілуі мүмкін. Ол жобамен 1.41-ге тең, не болмаса 1.4 деп те алады кейде. Сәйкесінше көбейтіп жауабын белгілейміз. Ал келесі есебіміз болатын болса, 10 метр секунд жылдамдықпен қозғалып келе жатқан массасы 80 кг хоккейші, массасы 0.5 кг шайбаны хоккей таяғымен өз қозғалысының бағытына қарай ұрады дейді. Соққыдан кейін шайба 40 метр секунд жылдамдықпен қозғалады. Хоккейшінің шайбаны соққаннан кейінгі жылдамдығы. Бұл жерде бізде тақырыбымыз байқаған боларсыздар, импульстің сақталу заңына негізделген. Яғни импульстің сақталу заңының теңдеулерін қолдана отырып шығарамыз. Бастапқы жылдамдық 10 метр секунд. Массасы 80 кг хоккейші келе жатыр. Оны M1 дейік. M1 қаласаңыздар, бұлай жазып алсаңыздар да болады. M1, V1 тең болады 10 метр секундқа. Екіншісі, шайба 0.5 кг массасы бар. Таяғымен өз қозғалысының бағытына қарай ұрады дейді. Шайбаның массасы, яғни M2 тең болады 0.5 кг. Берілген шамалар әзірше. Соғылғаннан кейін, соққыдан кейін, яғни шайба 40 метр секунд жылдамдықпен қозғалады. Не дейміз, бұл жерде соққыдан кейінгі шамаларды әдетте кітапта штрих белгісімен ерекшелендіреді. Яғни соққыдан кейін шайбаның жылдамдығы 40 метр секунд болады екен. Хоккейшінің шайбаны соққаннан кейінгі жылдамдығы. Сәйкесінше, хоккейшіні соққыдан кейінгі жылдамдығы, хоккейшінің жылдамдығы V1 еді. V1 штрих тең қаншаға дейді. Енді мына жерде бір мәселе бар. Бізде өз қозғалысының бағытына қарай ұрады деді. Соққыдан кейін шайба 40 метр секунд жылдамдықпен қозғалады. Яғни шайбаның бастапқы жылдамдығының жоқ екенін біз сөйлемдерден түсінуіміз қажет. Екен мына жерде бізде
şaybanın kalay kozgalıp kele jatkanı bastapkıda aytılmagan. Eğer o şayba kozgalıp kele jatkan bolsa, bastapkıda yani mindetti emes ol. Na hokkeyçinin bağıtına karşı mı, onun bağıtı boyu men mi mindetti emes. Eğer şayba bastapkıda kozgalgan bolatın bolsa, o kezde ol informasiya berilu kerek. Ne bolmasa suraktın arasında o informasiyaga katıstı bir mesele bolu kerek. Yani misal retinde barlığın berdi. Soñğı sorak şaybanın soqqıga deyinge jıldamdığın sorau kerek. Eğer onun barlığı joq bolatın bolsa, biz bastapkıda şaybanın jıldamdığı joq dep tüşünemiz. Endi meselemizi anıqtadık, ar qaray esepin şeşimine köçtük. Esepin şeşim boyunca bastapkı impuls soñğı impulsqa teñ bolu kerek. Yani jüyeni alatın bolsaq, jüyenin bastapkı impulsı jüyenin soñğı impulsına teñ bolu kerek. Sonda V1 teñ P2 dep aytuğa boladı. Endi ar qaray bastapkıda bizde birinci dene jäne ikinci dene bar. M1 V1 plus M2 V2 teñ boladı. Soñğı impulslar massalar bizde özgermeydi. M1 V1 штрих plus M2 V2 штрих boladı. Jäne mına jerge belgilep ketu kerek. Bastapkı jıldamdık şaybada jok bolsa V2'nin 0 eken belgili. Säkkesinşe mına men 0-ge teñ boladı. M1 bizde 80-ge teñ. Bastapkı jıldamdık 10-ga teñ. Teñ boladı. Hokkeyçinin massası 80-ge teñ. Onun soqqıdan keyingi jıldamdığı suralıp jatır. Esteriñizde bolsa soqqı özining bağıtında boldı. Demek soñğı momentte hokkeyçi de şaybada bir bağıtta kozgalıp jatır. Säkkesinşe olardıñ kozgalıs bağıtları bir bolğan üçin plus dep alamız. Plus 0.5 katilespesem köbetilgen 40-ka. Endi mına jerde bir meseleni biz aytpay kettik. Onu naqtılay ketsek. Impuls arqasın vektorlu şama. Säkkesinşe vektorlu şamanın bağıtı bizge mañızdı. Bastapkıda şayba mısal retinde mına bağıtta kozgalıp bara jatır. Urğandan keyin de sol bağıtta kozgalıp bara jatır. Demek kozgalıs bağıtı bir-birine karama karşı emes. Demek kozgalıstın bastapkısı da soñğısı da bir bağıtta. Demek eşkanday teñdeuimizde minus bolmaydı. Ar qaray mına jerde 800 alamız. 800 teñ 80 köbetilgen V1 штрих plus mına jerde de 20 degen män çıkadı. V1 штрих teñ boladı. Sonda 20-ni mına jaqqa qaldırsaq 780 bölüngen 80-ge. Qısqartatın bolsaq, mınanı kalkulyatorsız bölüdün jolı. 78 degen, yani 72 plus, bulay jazuğa bolat, oyşa 72 plus 6 bölüngen 8. Ekeuin bölüp-bölüp jazuğa boladı. 72-ni 8-ge bölsek 9 çıkadı. 6-ni 8-ge bölsek, yani 0.175 çıkadı. Sonra cevabımız 9.175 çıkadı. Mende ölçem birligi sıymay qalğandıktan tömen jaqqa qaytadan jazayıq. V1 штрих тең болады 9.75 метр секунд деген жауапты аламыз. Ал келесі есебіміз болатын болса, серіппеге бекітілген салмағы 25 грамм кішкене жүк гармоникалы тербеліс жасады дейді. Осы жүктің x координатасының t уақытқа тәуелді графигі суретте берілген серіппенің қатаңдығы. Енді біз графикпен жұмыс жасауды bir karastırıp ötsek. Bizde tolkunun grafiği berilgen, yani ağısu birinci maksimumdan bastalgan eken uaktın 0 kezinde, sosun keyin 0-ge bargan kerisinçe bettegi, bu serpe qo, yani serpeni bulay eltedin bolsaŋızlar. Mana misalga bir jaqtağı maksimal ağısu, mana 0 dengeyi, mana da ikinci jaqtağı maksimum. Yani maksimumda tor, 0-ді өтті мына жерде, қайтадан максимумға барды теріс беттегі, қайтадан 0-ге келді, қайтадан максимумға келді. Мына ара қашықтық ол бір тербеліс деп аталады. Яғни мынандай толқынның бөлшегі біздің бір тербелістің графигі. Сәйкесінше, бір тербеліс жасауға бізде мына жерде секундпен өлшенеді екен. Ой, кешірім өтінем. Секундпен өлшенеді екен. Уақыт 0.104 Pi деген уақыт кеткен. Pi деген ол кәдімгі өздеріңіз білетін 3.14 мәнін қабылдайды. Ары қарай. Сұралып жатқан нәрсе. Не сұралып жатыр екен? Серіппенің қатаңдығы. Біз серіппенің қатаңдығын таппас үшін емтиханға дайындалып жатқандықтан бірнеше тағы бір мәселе қарастырып кетейік. Бізде период 0.104 Pi шықты. Секунд.
Ары қарай, кейбір есептерде бұл жерде циклдық жиілік сұралуы мүмкін, кейбір есептерде, мысалы, жиілік сұралуы мүмкін. Кейбір есептерде мына жерде амплитуда сұралуы мүмкін. Амплитудамыз 1 дейді, өлшем бірлігі сантиметр. 1 сантиметр екен амплитудамыз. Енді циклдық жиілікті табу үшін не істейміз? 2π бөлінген t деп бөліп табамыз. Және ν-ді табу үшін не? 1 бөлінген t деп бөліп табамыз. Біздің жағдай бұл жағдай емес, сондықтан бұны қазірше қалдыра тұрайық. Біздің жағдайда не сұралып жатыр? Біздің жағдайда серіппенің қатаңдығы сұралып жатыр. Яғни серіппенің қатаңдығын қалай табалам деген мәселеге келетін болсақ, біз формуласын көрсек. Серіппенің тербеліс периодын табатын формуламыз 2π түбір астында m бөлінген k-ға тең. Енді біз t-ны білеміз, біз m-ді білеміз. Демек, мына жерде π-дің де мәні белгілі, k ғана қалады. Осы теңдеуді қолдансақ, демек біз қатаңдықты таба аламыз. Мәндерді орнына қоятын болсақ, 0.104π тең 2π түбір астында 25 грамм еді. Қателеспесем, минус 3 дәрежесі болады, сонда бөлінген k-ға. π мен π қысқарады, 2 мен 4 қысқарады. Мына жерде мәніміз 2 көбейтілген, мен былай жазайын, 2 көбейтілген, оның минус 2 дәрежесі қалады. Яғни 0.102 қалады негізінде. Енді түбірден құтылу үшін біз квадраттаймыз. 4 көбейтілген, оның минус 4 дәрежесі тең болады. 25 көбейтілген, оның минус 3 дәрежесі бөлінген k. Сәйкесінше мына екеуін қысқартатын болсақ, мына жерде оның минус 1 дәрежесі қалады. Енді k тең болады 25 бөлінген 0.04. Баш айтқан кезде. Мына жаққа беретін болсақ 250 бөлінген 4, 250 4-ке бөлсек қанша болады? 62,5 сияқты. Яғни 62.5 ньютон, бізде өлшем бірлігі ньютон бөлінген метрге тең қатаңдықтың.